Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздермен сосиска в тесте жасағанымды көрсетемін. Ол үшін мен даяр болған қамырыма, морозилкеге салып қойған қамырыма майлап, сыр өтіріп, беттеріне сеуіп шыққанмын. Сырды ірі теркадан да, майда теркадан да өтірдім. Даяр қамырға бетіне жайып, бетіне сеуіп, сосискаларын қойып дайындағанмын. Бұл қамырға мен кішкене дрож тастап, жұмсартып, илеп морозилкеге қойғанмын. Бірақ қамырға май құйыңдар. Қабат-қабат болып шығады сонда. Өте ыңғайлы, тез пісет, әрі жылдам, балалар жеуге өте тамаша. 15-20 минутта даяр болады. Осылай кесіп майдаласаңыз да болады, ірі қылып кессеңіздер де болады. Өз қалауыңызша. Духовканың листеріне салып, бетіне жұмыртқа жағып, сыр сепсеңіз де болады. Мен жұмыртқа жақтым, ішінде сыр болғандықтан. Жасап көріңдер, өте оңай әрі тамаша. Жегенде шаймен өте күшті, балаларға әсіресе. Қыздар маған тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Пайдалы ақпараттарды өте көп салатын боламын. Бір істегеннен ақ шығады, өте жұмсақ қыздар. Ішіне кішкене дрож тастасаңыз болғаны, қамыры деген керемет. Морозилкеге дайындап қойсаңыз да болады бұларды деген.